Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін мен сендерге 4-ші сыныптың ана тіл сабағынан дәріс беремін. Барлығымыз ана тіл оқулығымызды қалам дәптерлерімізді әзірлеп, сабаққа белсенділікпен қатысайық. Бүгінгі сабақтан сендер мәтінмен жұмыстаумен қатар жай сөйлеммен құрмалас сөйлемдерді ажыратып үйренетін боласыңдар. Сабағымыздың мақсаты жай және құрмалас сөйлемдерді ажырату. Ең әуелі балалар, ұстаздарыңның сұрағына жауап беріңдер. Сендерге ең жақын адам кімдер? Әрине, бізге ең жақын адамдар ата, анамыз. Ата аналарымыз, аға бауырларымыз және туыс туғандарымыз бізге ең жақын адамдар ата аналарымыз, аға бауырларымыз, туыс туғандарымыз екен. Барлығымыз осы сөздерге зейін қояйықшы. Бұл сөздер алдыңғы өтілген сабағымыздағы көрген қос сөздер екен. Яғни, қосарланып жасалған қос сөздерге жатады. Олай болса, бұдан басқа бізге жақын адамдарымыз бар ма? Әрине, ұстазымыз, мұғалімімз бізге жақын екен. Ұстазымызды біз екінші анамыз деп айтамыз. Келесі, досымыз, бізге қол ұшын беріп көмектесетін достарымыз да бізге жақын адамға жатады екен. Ал балалар, олай болса, дос деген сөзді басқаша қалай айтамыз? Мәндес сөзін табайық. Дос деген сөзді жолдас, жора деп те айтады екеміз. Келесі мәндес сөзі дос деген сөздің жолдас жора деп айтамыз. Олай болса бүгінгі сабақта оқулығымыздың 89-шы бетінде жолдас деген мәтінмен танысатын боламыз. Жолдас. Мәтінді ұстаздарыңмен бірге бірігіп оқиық. Мәтінді оқымас бұрын, мәтінді мәнерлеп, түсініп, шапшан қатесіз оқуымыз керек. Барлығымыз бірге оқиық. Ертеде бір данышпан қария болыпты. Бір күні қартқа бір жігіт келіпті. Ол әрі қартты, әрі өзін сынау мақсатымен. Ақсақал, осы мен қандай жігітпін, сынаңшы, депті. Сонда қарт жігіттен жолдасын көрсетуін өтініпті. Жігіт досын жібереді. Қарт жігіттің досын әр түрлі істермен сынап, ақырында жігіттің өзін шақыртыпты. Жігіт келген соң қарт. Шырағым, жаман жігіт көрінбейсің, депті. Қалайша мені олай дейсіз, мені байқап та көрген жоқсыз. Қарт күліп. Жігітті жолдасына қарап бағала, демей ме қалық мақалы депті. Балалар, мәтінді түсініп алған боларсыңдар. Олай болса, осы мәтіндегі данышпан деген сөзге назар аударайық. Данышпан деген сөзді барлығымыз білетін шығармыз. Данышпан дегенді басқаша қалай айтамыз? Ақылы ой деп айтамыз.
Aşban akıl koy degen söz ekken. Kelisinde osu mätinde baskı, negizgi, soñgu bölümün taup ajıratayık. Mätinin baskı bölügü ertede bir danışban karya boldu. O bir günü kartka bir jigit kelipti degen bölügü mätinin baskı bölügüne jatadı. Aksakaldın jigittin joldasın çakırıp jigitti sınagan bölügü bul mätinin negizgi bölügü bolup tabıladı. Al soñgu bölügüne kelsek, osu mätinde tüyindep aytkan jäne kart külüp jigitti joldasına karap bagala demey me degen kalık makalı bul söylem mätinin soñgu bölügüne jatat eken. Olay bolsa balalar mätinde baskı, negizgi, soñgu bölük dep bölemiz. Al balalar, osu mätindegi mändes sözlerdi karap tabayıkşı. Kanday mändes sözler bar eken? Aldındagı dos, joldas degen mändes söz bar eken? Tağı baska kanday mändes sözler bar eken? Karap nazar audarayık. Әрине қарт деген сөз бар екен. Бұған мәндес қандай сөздер шықты? Қария. Ақсақал деген мәндес сөздер бар екен. Басқа қарт деген сөзді мосқал деп те айтады екен. Балалар біліп жүріңдер. Әрине жаңағы қарт деген сөздің синонимі mändes sözü karya, aksakal, muskal dep de ataydı eken. Osıdan bulay bilip jürüñder. Aksakal jigitti kalay sınadı? Sıraqqa jawap berek. Balalar, aksakal jigitti kalay sınadı? Aksakal jigittin жолдасын чакыртып, жолдасына әр түрлі сұрақтар қойу арқылы жігітті сынаған екен. Бұл мәтіндегі және қандай халық мәтелін оқыдыңдар? Осы мәтіндегі және халық мақалын дәптерімізге жазайық. Барлыгыбыз жазып болган болсак, макалды окуйук. Жигитти жолдасына карап багала. Бул калык макалынын мэнин калай түшүнөсүңдөр балалар? Әрине, жаңы адамдын касындагы досуна карап багалайт экен. Касындагы досуң жаксы болса, сен де жаксы боласың. Сондықтан өздерің де достарыңның жақсы қасиеттерінен үйреніп, жақсы болуымыз керек. Егер де қандай бір жағымсыз қасиеттер шықса, осы қасиеттерді жоюға көмектесейік. Мәтінді түсініп алған болсаңдар, келесі тапсырмамызда мына сөйлемдермен танысамыз. Сөйлемді оқиық. Ертеде бір данышпан қария болыпты. Келесі сөйлем. Қарт жігіттің досын әр түрлі істермен сынап, ақырында жігіттің өзін шақыртыпты. Бұл екі сөйлемде қандай айырмашылық бар екенін ойланып айтайық. Ең әуелі
жазылуына назар аударайық. Жазылуында қандай ерекшелік, айырмашылық бар екен? Жазылуында екінші сөйлемдегі әрбір сөйлемді ажырату үшін бірінші сөйлемнен кейін үттір қойылған. Айтылуында екінші сөйлемде бірінші жай сөйлемден кейін екпін түсіріп кідіріс жасап оқимыз. Тыңдайық қарт жігіттің досын әр түрлі істермен сынап, ақырында жігіттің өзін шақыртыпты. Келесі мағынасы мен құрамы жағынан қандай айырмашылық бар екенін қарайық. Мағынасына қарасақ, бірінші сөйлем тек бір ғана ойды білдіріп тұр. Екінші сөйлем екі ойды білдіріп тұрған екі сөйлемнен құралған. Құрам жағынан екі сөйлемнен құралған күрделі сөйлемге жатады екен. Олай болса біз бірінші сөйлемді және бір ғана ой айтылған бірінші сөйлемді біз жай сөйлем деп айтамыз. Бірінші сөйлемді біз жай сөйлем дейді екеміз балалар. Ал екінші сөйлеміміз құрмалас сөйлемге жатады. Оны қы, сы деп белгілейік. Жай сөйлемді жы, сы деп белгілейік. Ал балалар, екінші сөйлемде құрмалас сөйлемде дегі жай сөйлемге айландырып жазайықшы. Қандай жай сөйлемде шығады екен? Қарт жігіттің досын әр түрлі істермен сынады. Сынады деп бір сөйлем. Келесі жігіттің өзін шақыртыпты деген екі жай сөйлемнен құралған. Олай болса құрмалас сөйлемдерді жай сөйлемдерге айландыруға болады екен. Жай сөйлемді қайтадан құрмалас сөйлем түрінде жазуға болады екен. Бүгін сабағымыз сендерге түсінікті болған шығар. Олай болса сабағымызды пысықтайық. Мында көрсетілген мақалдарға зер салып оқиық. Ең әуелі мақалдарды оқып мағынасын ашамыз. Келесіде бұл мақалдар жай сөйлем ба, құрмалас сөйлем бе екен ажыратып, сөйлемнің артына белгілейік. Жақсы бала сүйек, жаман бала күйік. Бұл мақалдың мағынасын қалай түсінесіңдер балалар? Әрбір адам баласы жақсы болсын деп ойлайды. Сондықтан жақсы бала сүйкімді ата-анасына қадірлі болады екен. Ал жаман болсаңдар, ата-аналарың ренжіп мұңаяды екен деген мағынаны білдіріп тұр. Мында екі мағынаны білдіріп тұрғандықтан бұны біз қандай сөйлем дейміз? Әрине, құрмалас сөйлем дейміз. Артына белгілеп отырайық. Темірді қызған кезде соқ. Бұл мақалды қалай түсінесіңдер балалар? Қандай бір іс істегенде, дер кезінде сол ісімізді тындыру керек деген мағынаны білдіреді. Бұл қай сөйлемге жатады? Бір ғана ойды білдіріп тұрғандықтан, бұл жай сөйлемге жатады. Бұны біз жай сөйлем деп артына белгілеп қояйық. Өжет адам өлімді жеңеді. Бұл сөйлемді біз қай сөйлемге жатқызамыз? Әрине, жай сөйлем. Себебі бір ғана ойды білдіріп тұр. Өжет деген басқа қандай мағынаны білдіреді? Өжет, батыр, ер жүрек деген мәндес сөздерге жатады.
Olay bolsa, batır er jürek bolsan, kanday bir kıyınçılıktı jeñip çıkasın degen mağananı bildirip tur. Birligi joq el tozadı, birligi küştü el ozadı. Bol maqaldan balalar, mağanasın kalay tüsündüñdir? Әрине, береке бірлікшіл болсақ, әр қашан алда жүреміз. Береке бірлікшіл болмай ыдырап жүрсеңдер, онда тозып жоғаласың деген мағананы білдіреді екен. Бұл жаңа екі түрлі ойды білдіріп тұрғандықтан, екі жай сөйлемнен құралып тұрғандықтан, бұл сөйлемді біз құрмалас сөйлем деп атаймыз. Сөйлеміздің артына белгілеп қояйық, құрмалас сөйлем екен. Сендер жаңа кітаптарыңнан қарап, 91-ші беттегі сұмақалдарды жаттап, сөйлемнің құрамына қарай ажыратып үйреніңдер. Олай болса балалар, бүгінгі сабақты ұғып алған болсаңдар, үй тапсырмасын жазып алайық. Үй тапсырмасында балалар, үй тапсырмадан менің досым атты шағын мәтін жазып, жазған мәтіндеріңдегі сөйлемдерді құрамына қарай ажыратайық, және жай сөйлем ба, құрмалас сөйлем ба дегенді жоғарғыдай сөйлемдердің артына белгілеп жазыңдар. Екінші, 92-ші беттегі 4, 5, 6-ші тапсырмаларды орындаймыз. Сабаққа назар аударып қарағандарыңа көп рахмет. Сау болыңдар.